Өмірде өзгергіңіз келе ме? Менің өмірімді түбегейлі өзгерткен 5 маңызды қадамды бөліскім келеді. Бұл сізге де шабыт берер. Біріншісі – өзіңізді тану. Кім екеніңізді, не қалайтыныңызды түсіну – кез келген өзгерістің бастауы. Екіншісі – нақты мақсат қою. Қайда бара жатқаныңызды білсеңіз, жол да айқын болады. Үшіншісі – тұрақты әрекет. Кішкентай қадамдардың өзі үлкен нәтижелерге жетелейді. Тоқтап қалмаңыз. Төртіншісі – қателіктерден үйреніп қайта тұру, нағыз күш. Әр сәттен сабақ алыңыз. Бесіншісі – қолдаушы орта. Сізді жігерлендіретін, сенетін адамдармен қоршаңыз. Есіңізде болсын, өзгеріс – бұл саяхат. Бұл қадамдар сіздің де өміріңізді жақсы жаққа өзгертуге көмектеседі деп сенемін. Алға ұмтылыңыз!